2018 жылы өңірде 44 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Бұл Қазақстанның тәуелсіздік жылдарындағы тұрғын үй құрылысының ең жоғары көрсеткіші. Нұрлы жол бағдарламасы аясында салынып жатқан тұрғын үйлердегі пәтерлер Нұрлы жол және 7-20-25 несиелік бағдарламалары бойынша берілетін болады. 2018 жылы өңірде барлығы 3892 пәтерлік 44 көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталды. 34 үй осы жылы пайдалануға беріледі. Сондай-ақ облыс орталығында 39 үйдің құрылысы жүргізілуде. Қалған үйлер аудандарда салынып жатыр. Помимо кредитного жилья мы строим. Несиелік кредиттік тұрғын үйлермен қатар бұл жерде кезекте тұрғандардың 13 санаты үшін әлеуметтік тұрғын үйлер де салынады. Бұл тұрғын үй құрылысының бұрын-соңды болмаған көрсеткіші. Тәуелсіздік жылдарындағы өңірдегі ең жоғары тұрғын үй көлемі екенін атап өту керек. Біз мұндай көп көлемді пәтерді пайдалануға беру жылжымайтын мүлік нарығындағы бағаның төмендеуіне оң әсерін тигізеді деп болжамдап отырмыз. Нұрлан Таубаевтың айтуынша, тұрғын үйлердің мұндай көптеп салынуына жеке құрылысшылар тарапынан қызығушылықтың жоғары болуы себеп. Кәсіпкерлерді бірінші кезекте өңірдің қолайлы инвестициялық ахуалы бизнес жүргізу үшін жайлы жағдайлар қызықтырады екен.